Дастурумыз давам етеді. Жори илде яшлар жинайетчилігінің алдыны алыш ва профилактика қылыш мақсадыды. Жойларды хар ойнің охырги 10 күлігіде барчасы ос қолингде тарғибат декадасы өткезілші білгіленген. 20-30 январ күллері республикамыздың барча худудларда тәшкіл етілген тадбырлар дойрысты ерішілген нәтижелер, йол қойылген кемчіліклер, хамды ыстықбалдаги вазифалар Яшлар пресс-клубының навбаттаги сессиясында мухакеме етілді. Онда худудларда декада дойрысты соғлом турмуш тарзыны шакиллентіршіге қаратылген стрит спорт, воркхаус, мусобақалары ва бандликні тәмилләшіке мөлчәлләнген «Мен кәсіп тәнләймін». Яшлар мұнасып, мехнат ва тәшәббүскорлік лойхалары өткәзілгені айтып өтілді. Бұл кәбі тарғибат тәдбірләрі нәтижесіді яшлар ортасыда жинаячілік көрсәткіші республика бойынша жәмі 48.8% кәмайышке ерішілгені экспертлер томонидан тәкітләнді. Яна бір яңгілік, яшлар итфоқы хысабыдан жазаны ижро етіш муасасалардагі йигіт қызларның дүнё қарашыны ижобий томонга өзгәртіріш үчүн тогареклер ташкил етиш бойынша қошма қарор лойхасы ишлаб чиқилган.